ал ақмола облысында жел үш мектептің шатырын ұшырып кетті оқиға демалыс күндері бір жансал және бұланда аудандарында болды төтенше жағдайлар департаменті мәліметінше білім ордаларынан бөлек 38 жеке тұрғын үйлердің шатырлары зақымданған Бір қатар елді мекендерде электр бағандары құлады қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп шығындар есеп келіп жатыр зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ